Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде қонақпен жүздесу бағдарламасы және тізгіндемен Диана Тұрлыбекова. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Алматы облысы бойынша департаменті басшысының бірінші орынбасары Жұмабаев Жандос Сағындығұлы. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Жақсы, рахмет. Әңгімемізді бүгінгі таңдағы білім саласындағы жемқорлықтан бастасақ. Жалпы көрсеткіш қандай? Енді білім саласын айтатын болсақ, онда мен сіздерге бір кішігірім статистиканы айтып өтейін. Былтырғы жылғы жалпы қозғалған нелер, жүргізілген жедел тергеу амалдары, қозғалған істер. Жалпы былтырғы жылы статистикаға сәйкес 2019 жылы 124 қылмыстық іс қозғалды. Оның ішінде мынау 80 қылмыстық ісі бұл таза пара беру, пара алу және мемлекет тарапынан бөлінген қаражатты жымқыру бағытында жүргізілген. Оның ішінде жеке тұлғаларға қатысты 74 қылмыстық іс. Және сол статистикаға сәйкес жалпы облыс деңгейінде 20% біздің қылмыстық істердің барлығы құқық қорғау органдар саласында, 20% жергілікті атқарушы органдар саласында, әкімшіліктер ғой. Бізде 20 аудан бар, оның ішінде 3 қаламыз бар. Соларға қатысты. Оның ішінде 12% жалпы мемлекеттік қызметшілер саласында, жалпы облыс бойынша. Және 4,1% бұл квазимемлекеттік секторда қызмет атқарып жүрген біздің қызметкерлер. Сонымен қатар статистикаға сәйкес былтыр бізде жалпы 44 тұлғаға қатысты соттың шешімдері шыққан болатын. Оның ішінде 10 тұлға бізде сотталған, тиісті жан-жақты жаңағы әртүрлі жылдарға. Және 34 тұлғаға қатысты бізде 360 миллионнан астам айыппұл тағылып, ол кісілер өмір бойы мемлекеттік қызметте жұмыс істеуге кедергі, соттың шешім шыққан, өмір бойы істеуге болмайды деген. Соның ішінде былтырда бізде енді білім саласында біраз деген мектеп директорлеріне қатысты қылмыстық қозғалған болатын. Көбісі сол күнделікті өзінің жұмыстарын, қызметін пайдалана отырып директорлер, мектеп директорлері өзіне қызметке адамдарды жұмысқа алып, соларға тиісті сағаттың ұлғайынуына қосымша ақша талап еткен. Мен сіздерге қосып айтайын, биыл біз осы облысымыздың білім басқармасының басшысымен және біздің республика деңгейінде құрылған ақпараттық ағарту насихат штабы бар. Бізде де бұл облыс деңгейінде бұнда ақпарат үгіт насихат штабы құрылған болатын. Оның басшысы Мұханов Серік Мейірханов деген біздің Мейірханұлы деген азамат. Бір 40 жылдан астам мемлекеттік қызметте әртүрлі салада қызмет жасаған. Соңғы жылдары мемлекеттік қызметтегі 15 жылдай облыс әкімінің орынбасары болған. Сол кісі біздің штабтың басшысы, төрағасы. Біз сол кісімен бірлесе отырып, Қарасай, Жамбыл аудандарында жаңағы кустовой совещание өтті. Мектеп директорлары бар, ол кезде колледждің директорлары болды, білім бөлімінің басшылары. Сонымен қатар Талғарда өтті. 5 аудан: Балқаш, Қапшағай, Іле, Еңбекшіқазақ, Талғар аудан. Сол кезде айтайын дегенім, біз бұлармен жиналысты өткізіп, өзіміз жағында жаңағы тиісті алдын алу шараларын жүргізіп өттік. Жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру басында ақпарат жүргізіп, ертеңіне жұмысқа кіріскен кезде, жұмысқа келіп отырсам, бізге ақпарат кетіп жатыр. Біздің жедел қызметкерлер тағы да бір директордың, мектеп директорын ұстапты. 200 мың айыппұл теңге ретінде бұл жаңағы мұғалімнен жұмысқа алған үшін қаражат сұраған болған. Сол себептен бұнымен қатар бұл бағытта бізде Transparency International халықаралық үлкен ұйым бар. 2018 жылдың көрсеткішін олар былтыр бізге берген болатын. Соны біз барлық облыс деңгейінде біздің рейтингі жоғары, жемқорлыққа жол беру бағытында рейтингі жоғары деңгейде тұрған біздің мемлекеттік қызметшілермен, органдармен кездестік. Соның ішінде біздің білім басқармасы да бар. Яғни өздеріңізге белгілі, бізде бір 60-70-ге жуық колледжіміз бар, 3 жоғарғы оқу орындарымыз бар. Әр жоғарғы оқу орындармен және колледждермен, мектептермен біз тиісті жұмысты жүргіздік. Биылда да бұл бағытта енді жұмысты жүргіземіз деген ойдамыз, жалғастырып келеміз. Өздеріңіз білесіздер, мынау сіздердің қабырғаларыңызда, осы жоғарғы оқу орнының қабырғасында да саналы ұрпақ жарқын болашақ атты үлкен жоба бар. Ол бізде әрбір колледждерде орын алған, мектептердің қабырғаларында адал ұрпақ деген жоба бар.
Оның басты мақсаты өздеріңіз білесіздер, жалпы студенттердің арасында, біздің өскелең ұрпақтардың арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы нөлдік төзімділікке әкеліп соқтыру, келтіру, жалпы бұл бағытта мәдениетті қалыптастыру, бірлесіп жастармен осы қабырғада қызмет атқарып жатқан мұғалімдермен, оның басшыларымен бірлесе отырып бізбен жұмыс жасау, сондай. Рахмет. Енді өңірімізде нақты қандай тіркелген фактілер бар және де оған қандай шаралар қолданылады, немесе қолданылып жатыр? Білім саласының бойынша ма? Енді біздің өткізіп жатқан шараларды жаңа айтып өттім. Келген ақпаратқа сәйкес біз тиісті жедел іздестіру шараларын, жедел тергеу амалдарын жүргіземіз де, егер де заңға қарамайшылық іс-әрекеттер орын алған жағдайда біз тиісті жаңағы ұстау жұмыстарын, адамдарды қамау, қылмыстық істер қозғалады. Ал сіздерге айтайын былай, бізде республика деңгейінде 14-24 деген колл орталығы бар, колл-центр дейміз ғой. Бұл өте бәрі анонимді, адамның аты жөні айтпай-ақ бар ақпаратты жеткізуге болады. Бұны айтып отқаным, бізге биылдың өзінде, былтырғы жыл 2019 жыл биылдың өзінде біраз ақпараттар келіп түсті. Көбінесе сол мектеп қабырғасында жұмыс атқарып жүрген біздің мұғалімдер, сынып жетекшілері, мектеп директорлары әлі күнге дейін жаңағы ата-аналардан, оқушылар арқылы жаңағы бір канцеляриялық бұйымдарды сұрату, қағаздарды сұрату әлі күнге дейін орын алып жатыр. Қосымша бір мейрамдарға қарсы қаражат жинау, оның барлығын біз жаңағы біздің өздеріңіз білесіздер агенттік тарапынан құрылған парасаттылық департаменті, бізде басқарма бар. Бұл басқарманың қызметкерлерімен бірлесе отырып біз барлық өскелең ұрпақ жастармен де, мемлекеттік қызметшілермен де алдын алу жұмыстарын жүргізіп келе жатырмыз. Ол жерде тиісті біздің видеороликтерді көрсетіп жатырмыз, біздің жедел іздестіру бағытында жүргізген жұмыстарды жеткізудеміз. Енді қосымша айтайын дегенім, облысымыздың басқарма басшысының жаңа тағайындалған қызметкері бар, Майгүл Төлентаева. Сол кісімен біз қазір келісе отырып, бүткіл облысқа үлкен бір жоспар құрып, план работы, оны құрып, тиісті деңгейде әрбір мектепке, әрбір колледжге және біздің 3 жоғарғы оқу орнының қабырғасында жемқорлыққа қарсы қандай да бір кең форматта тиісті әрбір біздің жастарға жеткізу тарапынан бір жоспар құрып, жан-жақты деңгейде жүргізу деген ойдамыз. Енді өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіш қандай? Енді қараңыз, былтырғы жылы қазіргі кезде әлде қайда енді біз сауалнама жүргізіп отырмыз. Сауалнама жүргізу барысында халық арасында жүргіздік. Әлі күнге дейін бізде мынау денсаулық сақтау басқармасы бар. Денсаулық сақтау бағытында, білім басқармасы бағытында, мынау құқық қорғау органдары болсын, сот саласы болсын, әлі күнге дейін айтып жатыр. Халықтың арасы өзі бұл бағытта жемқорлықтың рейтингі жоғары әлі деңгейде деп, бұл бағытта тиісті жұмыс жасау керек деп. Жаңа өзім айтқанда жан-жақты жұмыс жасап келе жатыр. Енді бізде өздеріңіз білесіздер, барлық біздің жұмыстың барлығы мынау үлкен жетісу адалдық алаңы деген жоба бар. Жаңа айтқан адал ұрпақ, саналы ұрпақ, бұның барлығы бізде осы жетісу адалдық алаңының жобасы аясында жүргізіледі. Сол себептен биылда бізде көрсеткіштер әлдеқайда жақсы. Өйткені былтырғы жылдың 1-2 айымен салыстырған кезде, қаңтар, ақпан айымен, биылда біздің көрсеткіш жақсы. Алматы облысы жалпы бір көптеген алдыда келе жатырмыз. Мысалы, мынау сіздерге айтып өтейін. Жаңалықтардан қарап отырсаңыздар, Open Space формат деген бар, республика деңгейінде орын алып отыр. Open Space формат дегеніміз мынау әрбір біздің басшылар, білім саласындағы басшылар, мектеп директорлері болсын, колледждің директорлері болсын, жоғарғы оқу бағытындағы қызметкерлер болсын, ашық алаңда отырады. Бұл жаңағы бұл басшылардың, қызметкерлердің өздеріңіз секілді жас студенттерге, жалпы халыққа келіп жатқан, қандай да бір сұрақпен келіп жатқан азаматтарға жақындығын, ашықтығын көрсетуде. Бұл бағытта осындай жұмыс жасалып жатыр. Сол. Бұл мәселеге байланысты біздің білім ордамыздың жағдайы қандай? Біздің білім Жетісу мемлекеттік университеті. Енді мен сіздерге айтайын. Былтырғы жылы біз 2019 жылдың желтоқсан айының соңында жалпы біздің облыс деңгейіндегі жыл бойы жүргізген жұмыстарымызды қорытындыладық. Бұл кезде енді естеріңізде бар болса, біз сіздердің Жетісу атындағы университеттің ректорын Баймырзаев Қуат Марашты біз тиісті марапаттадық. Өйткені
Бұл университеттің жастары да, қызметкерлері де өте бір алғыр, бізбен бірлесе отырып, осы жемқорлыққа қарсы жұмыста жан-жақты бірлесе отырып, көптеген өзінің ұсыныстарын да келіп жатыр. Мысалы, ректор болсын, проекторларыңыз өте бір жан-жақты өздері хабарласып, біразда отырып, біз өзара отырып хабарласқан кезде өздері ұсыныс беріп отырады. Құрметті қызметкерлер, мынаны бүйтейік, жастарды жинайық, эстафета жасайық, бір диалог форматта бір пікірталас ұйымдастырайық деп. Сіздердің хабарларыңыз өте бір, мен ойлаймын, жастары да, сабақ беріп отқан қызметкерлері де бір бұндай індеттен аулақ деген ойдамын. Рахмет. Уақытыңызды бөліп, сұхбат беруге келгеніңізге үлкен рахмет. Еңбегіңізге жеміс тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермендер, бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Амандықта жүздескенше.